Ренессанс вахаларахта тарифы тмеге азырмыз. Студияда мен Линуза Борсеитова чалышам. Хайырлы ақшамлар. Хансарай үчін телуке йок. Шымды бина үчін ічбір телуке йок мы? Бізде базар ертесі күні ақшам эпосы чатлақларда 11 маяк ерлештірілген еді. Сарайның бет қысымы құртарылуына бар күшен янаштылар. Ватандашларымыз үчін эф. Біз Невбетте 2008 селенден берлі турамыз. Эп беклейміз. Не айет құрыжылық ерінден қыбырда башлады. Невбетте тұрғанларға анақтарларыны не вақыт берле жега. Кында тариф әте жеміз. Ғалип чыққан ава лиманымыз. Кадимлер ве елджыларының берабер кечірілген үшлері бізге боле юксек номинацияларда бірінші ерлерні қазанмаға имкан бере. Ахмеджитегі халқара Авалиман Русиеде милли мукефатның екі номинациясында ғалебе қазанды. Сергей Аксенов хан сарайны зиярет етті. Ол Қырым татар сарай мемарлығының уникальны мүнесінде реконструкция ішлерінің кеті шатыны тешкерді. Хатырлатам, февральның 8 күні корпуслардан бірінің диварында чатлақ пейда олғаны ақында белі олды. Қырым ел басшысы ишандырды ке умум дунья емет ташыған абиде үшін іч телуке йоқ. Джумхурия кемет вазиетні контроль етелер бүгін корпусның техники вазиетіне қимет кесмек үшін Москва шырынден конструктор етіп келеджек. Ханлар сарайында кечірілген реставрация девам етеджек. Буақта Невбетте Калевхамыз. Шымды бина үчін ічбір телуке йок мы? Бізде базар ертесі күні ақшам эпосы чатлақларда 11 маяк ерлештірілген еді. Саба ерте Қырым елбасшысы Хансарай территориясыны бақып чыққа зарар көрген корпус янында музейнің векілері, векспертлерінен субет кечірем. Утихасысларының әвелкі қимет кесілувлеріне көре диварда чатлақ конструкцияның қазай вазиеті себебінден пейда олды. Бусифер диварның кошысы қоққаны фахверк балкасының қазайлегіне бағлы. Горизонталь балка вертикаль сойынтан құртылды. Нетижебе коша отырып қалды, весі лавқапында біз көрген чаплақ пейда олды. Құрыжылар диварны ағаш тізірлішлерінен пекіттілер ве ғайрыдан тіклеф үшлеріні башладылар. Шымды ханлар сарайы үшін телуке йоқ. Бұ корпусының реставрация сағымда кесененің апрель айына планлаштырылды. Мутихасыслар екін чықарған сон анда теклифлерден ғайры. Качырылған хаталар аққында хулясалар олажақ. Егер бойлы хаталар олса, ершей аққында елбасшыға эсабат берілежек. Біз хадимлерінің яшайышына ве сағылығына телуке олмасын деп, хафсызлық бойынша эпосы чарелеріні бақтық. Хан сарайының іші бір күнге тоқтатылды. Этрафны қораладық. Ве түневінден берлі ханлар сарайы зияретчілеріні қабыл ете. Кележек автадан тетқиқат ішлері башланажақ. Бұндан соң мутихасыслар бинаны ғайрыдан тіклемек бойынша тефселерні сесілендірежеклер. Бұл лейхат үзілуінде, яда ішлер алып барылуында хата дегіл. Бұны әл әті жеміз. Комплекс үчін шымды ічбір телуке йоқ. Пекітілувнен бағлы эпосы ішлер япылды. Тешкерувлер ічбір қыбырдавны көстермеді. Чатлавлар кенлешмей, бір шей ешілмей, ерінден таймай. Бақчы сарайдыки хан сарайның реставрацион ішлері 30%-ға бежерілді. Тыш қызметчілер айтқанларына көре бойле штаттан тыш вазиет ішлерінің графигіне тесір әтмемек керек. Абиденің реконструкция ішлеріні толысынен 2023 сененің соңында екінлемеге ниетленелер. Алиме Мустафаева, Севиля Меметова, Виартур Чалый, Милет үчін Бақчы сарай. Қырымда 2023 сенесі чөплікні қайта ішлеген заводны құрып башлажақлар. Шымды проект ұйғынлаштыру басамағында. Оны Сергей Аксеновға қатты коммуналь қалымтылар йоқы түліуі суалері бойынша іш мұжавересі чәрчевесінде тақдимы тәлер. Қырым ел басшысы қайдетті ке ярымадада экология мевзусы бүгінгі күнде ең мұйым мевзулардан бұрыдыр. Мен риджа етем. Сіз үчін мұйым мүддетлеріні бізге анлатыныз. Тыш қызметчі ішлеріні бұ сене башламасы үчін біз не япмақ керекміз. Бұ вазиетте мен озым отырып, весіқаларнен оғрашаджам. Бұ сене құрыжылыққа ирішмек үчін. Тыш қызметчіні елінден тұтып ер шейіні көстерерім. Оларда мында бір ерде бюрократия олмаз. Сізге сөз берем. Бақчысарай районының Топчикой көйінде совет әскерлерінің қардашлық мезарлығы реставрация тілуі бойынша ішлер кележек сене екінленеджек. Контракт 2021 сенесі тізілген әді. Тыш қызметші тәшкілат проект весіқаларыны ішлеп чықарды. Монумент федераль мақсадлы программаның объекті еді. Былтыр Барди арбилерінің мезарында мемориал ишарет ерлештірілді.
Енді бұ конвейерде болуына. 23-ші сене бұл лейха толу шекілде әмелге кечірлейдік. О ішлерінің бұйық көлемыны назарда тұта. Бұ керчектен де монументал иншаат. Кой ерлешмесі үчін ОПЕК мұйым сайла. Кой яратылуы. Оның бұтын омыры бұ комплекснен де бағлы еді. Бұны баққан территорияда кележекте зияретчілер үшін әгленже ері пейда ола біле. Абиде федераль ве муниципаль бюджетлер параларына ғайрыдан тікленіле. Бұ абидады реставрацион үшлер башланмасы ақында қарар кешкен сене қабул әтілген әді. Абиданың ғайырдан тіклен өліпіне вереконструкциясына бізді федераль бюджеттен ұмымен 32 миллион рубле айыралар. Бұ мұдафа назерлігінің паралары. Жанкойды репатриатлар үшін 72 квартиралы ев 40%-ға азыр. Объектіні бір ел әвелсі құрып башладылар. Эркун бұ ерде 20-ден зәді адам чалыша. Шымды құрыжылар монолит ішлерінен оғрашалар. Евбетте тұрғанларға анақтарларыны дарқатмақ не вақытқа планлаштырылғана қында біз әмлеп қамыз. Таир Гафуров дөрт баланың бабасы. Туған қыз қардашының әйелісінен мескені кираға тұталар. Тарашылық олса біле, муабет яшаймыз, дей чоқ балалы баба. Ама тезден бұғын айтсызлықның соны келеджек. Она репатриантлар үчін яны чоқ қатлы әвде квартира айыражақлар. Біз невбетте 2008 селенден берлі тұрамыз, әп беклейміз. Не айет құрыжылық ерінден қыбырда башлады. Язда Аллах қысмет етсе, яңы әвге көчерміз. Чоқ атлы әвні бір ел әвелсі құрып башладылар. Эркун объекте ән аздан 20 құрыжы чалыша. Олег Бачков шымды диварларына минераль памухнен сара. Ава урмасын, квартираға суық кірмесін деп япамыз. Соң есе адамлар өзлері бұның үстінден шпаклевка япарлар. Монолит үшлерінің бұйық бір қысымы япылды. Құрыжыларынды каркасыны тікледілер де апалубкаларыны ерлештірділер. Яқын вақытта пенжерелеріні қойып башлайжақлар. Біз әлбет үшлеріні тез япмаға тұрышамыз. Зорнен етіштіремыз, ама етіштіремыз. Тұш қызметчілер бар, әрші етерлі адамлар чалыша. Монолит ве қалаф үшлері айның соңына жиек күнлене жиек. Соң бір вақытта тұшқы ве ічкі безету үшлері алып барылайжақ. Бұ 8 қатлы әвде 1, 2 ве 3 одалық квартиралар олайжақ. Репатриантларының жетвеллері тап Украины дәверінден тізіліп башланғаныды. Ама бұ ішнің түбінден тек Русиялық Қырымда чықып олдылар. Шымды невбетте Жанкойден 33 имтиязлы ватандашымыз тұра. Әвде 72 квартира олайжақ, шоның үшін әлбетте бұ әвде квартиралар тек шер сәкінлеріне дегілді, Жанкой районында яшағанларға да берілейжек. Жанкой бойынша есап шекілі бұ 15 квадрат метр. Квартиралар айлет тәркібіне көре айрылайжақ, кімге бір одалы, кімге екі ве үч одалы. Проект бойынша квартираларда савут ювылған мойка ве плита олайжақ. Бұндан да ғайры газ кәтелу ерлештірілейжек. Чоқ квартиралы әвні язының орталарында эксплуатацияға тапшырмаға ниетленелер. Август айында есе ватандашларымыз яны әвге көчкенлеріні қайт әте білейжеклер. Сефе Шукур, Василия Меметова, Ве Алим Сейдалиев, Милет үчін Жанкой. Яңы котельняны аграрная қасабасында құрдылар. Оның құрылмасына жымқури бюджеттен 60-тан зияде миллион рубли айрылды. Котельня назыл чалышқана қында левқамыз. Бұ котельнясы қасабада тап кечкен асырының 60-шы сенелері құрылған еді ве осы шыны чоқтан берлі керекли кебі бежеріп олама еді. Донатма пек ескіргені себебінден квартиралар ве мойселерінің іші сувуқ еді. Біз көре білеміз ке мында әршей зорнен тұра, герметикдігіл әршей пек әскірді. Донатма не қадар ипранғаны ақты тотлу борулардан ве чатлаған котеллардан көріне. Бозувлар мұнтазам шекілде олғаны үшін вазетні ер вақыт әлінен контрол етмеге керек олайды, дей котельняның уйкен ұстасы Максим Наконечный. Ер күн тамир ішлерінен оғырашмаға мечбур едік, насос донатмаларыны ер күннің бірінде тамир әті едік, чүнкі де бірісі де башқасы іштен чықайды. Насослар ве фильтрлердің вазеті де мұшкул. Енді қадимлердің іші баяғы еңгілде олар әскі котельня еріне яңысыны құрдылар. Котельняның юрегі сайылған ерде үч котел чалыша автоматизация тілген системаны бір оператор баш әте. Оның вазифесі парламентлеріні көзетмек ве догмелерге басмақ. Мұхтар чалышқан вақыт котельня 10 сутқаға жи чалыша біле. Газ котелының ішіне келіп еті, анда борулар қыза. Оларының ішінде есе теміз суф юре. Суф бұ ерге қыздырылуға етіп келе ве андан адамларының әвлеріне сыжағы дарқатыла. Объектіні кешкен сене құрып башладылар. Котельняға газ әнді январның башында берілді. Шу котельняға жұмқұриетінің бюджетінден 60-қа яқын миллион айрылды. Жұмқұриет елбасшымызның қол тұтывы ве ярдымы еле шымды бұ қызмет кейфиетлі вақытында тоқтапсыз көсірілі. Яғы котельня аграрная қасабасындаке 15 чоқ квартиралы әвге, дорт ятақханеге, бала бақчасына ве мектепке сыжақ бағышлай. Ленуза Бұрсейтова, Сусана Садыкова, Алиса Мединов, Милет үчін.
Қызмет көстеру ве дизайн бойынша ең яқшы. Ахмеджиттегі Халқара Авалиман Русиеде Милли Мукефатының екі номинациясында ғалип шықты. Әмде Авалиманда гизли елчу программасының нетижелеріні чықардылар. Сервисінің кейфиетіне қиымет кескенлер арасында мұхбіріміз Алиме Мұстафаева болынды. Сіз гызли елчу программасының ғалибы олдыңыз. Ахмеджит Авалиманындаки учу фекону вип-залыны 2022 сене зиярете туфге сертификатны бағышлаймыз. Сағылын, спек мемнюнам. Екатерина Рудакова оз айлесы или Крымға кечкен сене кочеп келді. Бұл вақыт девамында Авалиманның қапысындан егірім керек ечті. Мираметлі ве хош қадимлер ве Авалиманда умумен олғаны рад ве оңайтлы шарайт тек яқшы дойғылар бағышлай. Қадын гизли елчу программасы ақында ешіткенінен іштрак етмеген ниетленді. Анлайсыз мы бұ ерде пек яқшы, бір кімсе ашықмай, еркес өз ішіні бежере. Навигацияда пек оңайтлы, асылында мен білмеген ерге түшсем дайыма жойылам, мұндай есе пек оңайтлы. Емді хадимлер ярдым етелер. Умумен 2021 сене гизли елчу программасында 112 инсан иштрак етті. Олар фото, видео, мде чеші тілеклеріні тағдым еттілер. Оларның чокусы кафе ве тюкенларда мальземелерінің чешілеріні да азияде артырылмасынен бағлы олды. Бұ программада келген векеткен елчулар иштрак еті біле. Тек оның яшы 18-ден бұйық олмалы. Эпісі тілеклер Авалиманның елбашысы еле бағыла. Сонра дынышмелер кірсетіле. Гизли елчу программасы 2017 сенеден берлі чалыша иштрак етмек үчін инсан Авалиманның ресми сайтында ерлешкен электрон почтаға озу ақында мәліматны йоламақ керек. Сонра бұ мектупке вазифелер йоланыла. Йолжуларнен бағда яқшы олмасы чүн бұ ерде мақсус болек пейда олды. Авалиманның темыз бөлігінде ішлерінің кефетіне баға қоймақ стенді бар. Бұ ерде яда кяғытта, яда бойле электрон шекілде планшетте баға қоймақ мүмкін. Бұ сене Ахмеджиттің Халқара Авалиманы Русияда екі номинацияның милли премияларында ғалибе қазанды. Жюри азалары Авалиманы 4-тен 7 миллионға дейін саны қабыл етілуде ең рахметлілерден бірі деп сечтілер. Елчулар есе онлайн рей беру фусулынен Авалиманың дизайны ең яқшы олғанына таздықладылар. Хадимлер ве елчуларының бірабер кечірілген ішлері бізге более юксек номинацияларда бірінші ерлеріні қазанмаға имкан бере. 2021 сене Ахмеджит Авалиманы оз тарихында ең чок елчуларны ве рейслерні қабул етті. Елчулар ақымы 6 миллиондан зияде олды. Алиме Мұстафаева, Арсен Фукала, Милет үчін. Кезлевнің 18-інші мектебінде оқыған істедатлы талебелер ойын ве музыка сасында муниципаль ве регионал конкурсларының ғалиплерідір. Бүгін бұ мектепте 400-ге яқын бала ана тілімізде тәсіл ала. Бұ ерде насыл істедатлы талебелер тәрбие етілген ақында Сусана Садыкова біле. Эльмас Абжалилова и Петри Дағынын әтегенде адлы ойынын ижра еті. Назик везари фарекетлер 6 елік исрарлы дерслерні нетиджесыдыр. Қырым татар ойынлары менім үчін яны имкенлар ачадей. Мен қырым татар ойынларыны бегенем, чүнкі біз чешіт конкурсларда болынамыз. Дегер ойыншыларнен таныш аламыз. Тәлібе әмді вокалнен оғраша, ве мектепні чешіт конкурс ве фестивалерде тақдым әті. Яхында мына Краснодарда Российский берег адлы конкурс олачах. Егер эрше яхшы олса, эпидемиологик вазиет жеттен хысмет олса, анда бармаға ниетленеміз. Мектеплелер ос истедатларыны тек мили ойынларына дегілді. Чалғы әйлетлеріні чалуфда да көстерелер. Ниали Брагимова енді 4 елдан берли пиано чала. Чешіт мили музыкалі серлеріні жырайты. Музыкасы сомюрыны тасавур өтіп уламай. Музыка бутыль ве гармония. Музыка вастасынен мен севгі бағышлайым. Кележекте Мертея Халитова кібі бестекер олмаға тырышаджам. Талебелер әр тарафлама білгілер алалар. Беди гимнастика нен оғрашалар ве туған тілімізде шиырлер оқойлар. Кокни опер дағылары, шекер, шербет дағылары, ем, ешел орманлары, будыр менім, ватаным. Ось ирішмелері нен талебелер әм ана бабаларыны, әмді ожаларыны қуандыралар.
Мен не айтмаға истейм. Бізім балаларымыз пек истедатлы чешит конкурсларда, ярышларда иштирак етелер. Бірінші ерлеріні әвемі кафатларына алалар. Эм муниципалемді регионал басамақларда ғалип чықалар. Илерде де бізім мединиетіміздің севесіні юкселтмеге тұрышачамыз. Истедатлы адам әр тарафтан истедатлы деп саялар мектепнің ожалары ве талебелері. Бо құф юртқа қатнаған балалар әр күні мүкімелешелелер. Ве яны қабиетлеріні тапалар. Ожалар әмен бұ талебелерінің адлары бізда чоқ сефер ішітерміз. Сусана Садыкова, Ким Бекиров, Милет Ичун, Кезлев. Ратлық күнлері Милет телеканалында Қырымның эсас информацион программасы жұма ертесі ве базар сат еді бұжықта. Айша Шулакова нәтижелеріле. Алуштан әзірлер тешкіруіні кечті шерге дорт басы қойылды. Эвелкі етіп барған ерлерімізге көре, вазиет баяғы яқшыжа. Невбет бойынша енді Ялта. Репатриантлар үчін евлер құрылмасы, мескен сатын алынуы, витопрақ дамарталары айрылуы. Около 60%. Үч ел девамында бізде Невбетнің яқын 60% қапатылажақ. Қырымның Милетлер ара мұнасебетлері комитетінің рейсі Айдар Типай ле эксклюзив интервью. Қырым татар екене уникаль. Егер эвеллері китап ханенің фондында 8 бин нұсқа олса еді, шымды бұ 64 бин. Исмаил Гаспринский адына Қырым татар китапханенің китаплар тұрған қошма одасы пейда олажақ. Қойлар балалай. Бұ қозы геже дүнияға келді. Анасының қоқысыны танып башлаған сон, оны башқа қозыларға қошажақлар. Қырымда қойлар қозлаған вақыты. Бұ ноқтада екінлейім, бұз іле олыңыз.